Су әлемнің 70%-ын алып жатыр. Сондай-ақ адам ағзасының 70% судан тұрады. Қайда барсақ та, су жанымызда болады. Шөлдегенде су ішеміз, бірақ қандай су ішіп жатқанымызға мән бере бермейміз. Қолымыздан келгенше құрамы таза, тірі, пайдалы су ішуіміз керек, қайда жүрсек те, не істесек те. Міне, сол үшін Coral Mine суын ғалымдар зерттеп тапты. Бұл Coral Mine суы оңтүстік Япония, Окинава аралынан шығады. Халқы ұзақ жасайтын, 80 жас, 115 жас аралығында өмір сүретін үлкен кісілер өте көп. Бұл кісілер қызу өмір салты және де аурусыз өмір сүріп жатыр. Бұл Coral Mine-ның отаны. Coral Mine теңіздің түбінен, Алланың жаратқан коралынан алынады. Coral Mine скелеті гендік құрамына қарай адамдікіне ұқсайды. Құрамында минералдарға бай. Ол минералдар: калий, магний, марганец, железо, фосфор, кремний, хром, цинк, тағы да басқа 70 түрлі макро, микро элементтерге бай. Коралдың пайдасы өте зор. Coral Mine тірі, сілтілі, пайдалы су. Ағзадағы шлак, токсинді шығарады, өттегі, бүйректегі тастарды ерітеді, қанды сұйылтады, сахар давлениені қалыпқа келтіреді, жүрек талмасын, инсульттің алдын алады, іш қатуды болдырмайды, запорды кетіреді. Буындар сырқырап қажылмас үшін тірі су ішу қажет. Стрессті азайтады, беймазалықтан, депрессивті синдромнан арылтады, шаршауды басады, ағзаны жасартады, ұйқыны қалыпқа келтіреді, қартаю процесін баяулатады, көздің көруін жақсартады. Coral Mine-ның қолдану жолы: 30 мл су 1 килограмм салмаққа, яғни салмағыңыз 50 килограмм болса, демек, күніне 1,5 литр су ішу керек.